оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы рационал сандардың периодты ондық бөлшек түрінде жазылуы. Бүгінгі сабақта сіз шектеулі ондық бөлшектерді түрінде жазуға болатын жай бөлшектерді анықтауды үйренесіз. Және рационал санды шектеусіз периодты ондық бөлшек түрінде жазуды меңгересіз. Алдымен рационал сандар дегеніміз қандай сандар еді? Соны еске түсірейік. Ендеше сіздерге сұрақ, рационал сандар деп қандай сандарды айтамыз? Сонымен бұл сұрақтың жауабы, M-нің N-ге қатынасы түрінде жазуға болатын сандар рационал сандар деп аталады. Мұндағы M дегеніміз бүтін сан, ал N дегеніміз натурал сан. Сіздер білесіздер, кез келген бөлшекті қысқартылмайтын бөлшек түрінде жазуға болады. Мысалы, бізге 20-дан 7 бөлшегі берілсін, бұл бөлшектің бөліміндегі 20 санын біз жай көбейткішке жіктейік. Сонда байқасаңыздар, 20 саны 2, 2 және 5 сандарына жіктеледі екен. Енді біз осы бөлшекті, яғни 20-дан 7 бөлшегін 7 бөлу 20, яғни бөлінді түрінде жазайық. Яғни 7 санын 20 санына бұрыштап бөлейік. Сонда 7-ні 20-ға бөлгенде 0 бүтін 135 саны шығады екен. Яғни бұл ондық бөлшекте үтірден кейінгі ондық таңбаларының саны шектеулі, яғни 3 және 5 цифрлар шықты. Сондай-ақ, егер бізге 5-тен 4 бөлшегі берілсе, осы бөлшекті бөлінді түрінде жазып, яғни 4-ті 5-ге бұрыштап бөлетін болсақ, онда 0 бүтін 10-8 бөлшек шығады. Дәл осылай, минус 8-ден 1 бөлшегі берілсе, онда осы бөлшектің бөліміндегі 8 санын жай көбейткішке жіктеген кезде 2, 2 және 2 сандарынан тұратын көбейткіштердің көбейтіндісі ретінде жазуға болады. Енді біз бұл жердегі бөлшектің алымындағы минус 1-ді 8-ге бөлгенде біз минус 0 бүтін 1125 ондық бөлшекті аламыз. Яғни бұл жерде де ондық бөлшектегі үтірден кейінгі ондық таңбалар саны шектеулі болып шықты. Ендеше, келесі анықтамаға тоқталайық. Бөлімінің жіктелуінде 2 мен 5-тен өзге жай көбейткіштері болмайтын, қысқартылмайтын жай бөлшекті шектеулі ондық бөлшек түрінде жазуға болады екен. Ал енді келесі бөлшектерді қарастырайық. Мысалы, бізге 6-дан 5 және 9-дан 4 бөлшектері берілсін. Осы бөлшектердің бірінші бөлшекте 6-дан 5 бөлшегінің бөлімінде 6 саны 2 және 3 сандарының көбейтісінен тұрады. Ал екінші бөлшек 9-дан 4-тің бөлімі 9 саны 3 және 3 сандарының көбейтісінен тұрады екен. Енді біз осы бөлшектердің алымын бөліміне бұрыштап бөлейік. Яғни 5-ті 6-ға бұрыштап бөлетін болсақ, онда бөлінді де 0 бүтін 8 және 3 цифры шексіз қайталанып шыға береді. Яғни бұл жерде шексіз жалғаса беретін бөлі орындалады. Ал егерде екінші бөлшектің алымындағы 4 санын 9-ға бөлетін болсақ, онда 0 бүтін және бұл жерде 4 цифр, яғни 4-4 шексіз қайталанып бөліне береді екен. Ендеше біз бұл мысалдардан қандай қорытындыға келеміз? Сонымен 6-дан 5 бөлшегі 0 бүтін 833 ондық бөлшек түрінде жазылады. Ал 9-дан 4 бөлшегі ол 0 бүтін 4-4 және шексіз жалғаса беретін 4 цифрлардан тұратын ондық бөлшек түрінде жазамыз. Сонымен ондық таңбаларында бір цифр немесе реті өзгермейтін цифрлар тобы қайталанатын шектеусіз ондық бөлшек периодты ондық бөлшек деп аталады. Жаңағы мысалдағы 0 бүтін 8, 3, 3 және шексіз жалғаса беретін 3 цифрын біз қысқаша түрде 0 бүтін 10-8 және қайталанатын 3 цифрын жақшаға аламыз. Бұндай жазылуды 0 бүтін 10-8 периодында 3 деп оқимыз. Ал келесі ондық бөлшек, шектеусіз ондық бөлшек 0 бүтін және ондық таңба 4 цифры қайталанып тұр. Оны біз қысқаша түрде 0 бүтін периодында 4 деп жазамыз. Сонымен егер периодты ондық бөлшектің периоды үтірден кейін басталса, онда оны таза периодты ондық бөлшек деп атаймыз. Мысалы,
3-тен 2 жай бөлшегін ондық бөлшекке түрлендіретін болсақ, онда ол 0 бүтін периодында 6 периодты ондық бөлшегімен жазылады. Сол сияқты минус 11-ден 2 жай бөлшегі де минус 0 бүтін периодында 18 периодты бөлшегімен жазылады. Сонымен бөлімінің жай көбейткіштерге жіктелуінде 2 санада, 5 санада болмайтын, қысқартылмайтын жай бөлшектерді таза периодты ондық бөлшек түрінде жазуға болады екен. Ал егер периодты ондық бөлшектің үтірімен бірінші периодының аралығында бір немесе бірнеше қайталанбайтын цифрлар тобы болса, оны аралас периодты ондық бөлшек деп атаймыз. Мысалы, 15-тен 7 жай бөлшегін 0 бүтін 10-нан 4 периодында 6 периодты ондық бөлшегімен жазамыз. Сол сияқты минус 12-ден 5 жай бөлшегінде минус 0 бүтін 100-ден 41 периодында 6 периодты ондық бөлшегімен жазуға болады. Сонда бөлімінің жай көбейткіштерге жіктелуінде 2 немесе 5 және олардан өзге де көбейткіштер бар қысқартылмайтын жай бөлшектерді аралас периодты ондық бөлшек түрінде жазуға болады екен. Кез келген бүтін санды периодында 0 цифры ғана болатын таза периодты ондық бөлшек түрінде жазуға болады. Мысалы, 7 бүтін саны берілсін, онда біз 7 санынан кейін үтір таңбасын қойып, қажетінше 0 цифрларын жазып, 7 бүтін периодында 0 периодты ондық бөлшегімен жазаламыз. Немесе минус 5 саны берілетін болса, минус 5-тен кейін үтір таңбасын қоямыз да, қажетінше 0 цифрларын тіркеп, минус 5 бүтін периодында 0 деген периодты ондық бөлшекпен жазуға болатын көреміз. Ал енді кез келген рационал санды да шектеусіз периодты ондық бөлшек түрінде жазуға болатынын көрсетейік. Мысалы, 1 бүтін 123 ондық бөлшегі берілсін, онда бұл жердегі үтірден кейінгі ондық таңбалардан соң қажетінше 0 цифрларын тіркейміз, сонда бізге берілген бөлшек 1 бүтін 123 периодында 0 периодты ондық бөлшегімен жазылады. Немесе минус 1 бүтін 125 ондық бөлшегі, бұл жерде де 25-тен кейін қажетінше 0 цифрларын тіркейміз, сонда берілген ондық бөлшек минус 1 бүтін 125 периодында 0 периодты ондық бөлшегімен жазылады екен. Сонымен біз сіздермен шектеусіз периодты ондық бөлшегім ұғымымен таныстық. Енді келесі тапсырмаларды орындайық. Бірінші тапсырма: периодты ондық бөлшектердің периодын жақсы қалып жазыңыз және түрін анықтаңыз. Анықтап болсаңыз, онда жауабын тексерейік. Сонымен бірінші шектеусіз ондық бөлшек, оның периодында байқап тұрсаңыздар, 3 цифры қайталанып тұр. Ендеше біз оны периодты ондық бөлшек түрінде 0 бүтін 10-нан 7 периодында 3. Және байқасаңыздар, бұл жерде үтірімен бірінші периодтың аралығында 7 цифры тұр. Демек, бұл периодты ондық бөлшектің түрі аралас периодты ондық бөлшек. Келесі ондық бөлшек, бұл жерде 21 саны қайталанып тұр. Ендеше біз оны периодты ондық бөлшек түрінде 8 бүтін 10-нан 7 периодында 21 деп жазамыз. Ал бұл периодты ондық бөлшектің түрі тағы да аралас периодты ондық бөлшек екен. Келесі ондық бөлшекте байқасаңыздар 0, 1 цифрлар қайталанып тұр. Ендеше біз оны минус 0 бүтін периодында 0, 1 деп жазамыз. Бұл жерде периоды үтірден кейін басталып тұр. Демек, бұл таза периодты ондық бөлшек. Келесі ондық бөлшек, бұл жерде 68 саны қайталанады. Ендеше бұл минус 5 бүтін 10-нан 1 периодында 62. Және бұл ондық бөлшектің түрі аралас периодты ондық бөлшек. Келесі тапсырма: рационал сандарды периодты ондық бөлшек түрінде жазыңыз. Ал енді бірге орындап көрейік. Сонымен бірінші 9-дан 7 жай бөлшегі
Осы жай бөлшекті ондық бөлшекпен жазу үшін біз бұл бөлшектің алымындағы санды бөліміндегі санға бұрыштап бөліміз керек. Сонымен 7-ні 9-ға бөлеміз. Сонда байқап тұрсаңыздар, бұл бөлінденің мәні 0 бүтін және үтірден кейін 7 цифры шексіз қайталанады екен. Ендеше 9-дан 7 жай бөлшегі 0 бүтін периодында 7 периодты ондық бөлшегімен жазылады. Келесі бөлшектерді де дәл осылай бұрышта бөлу орындау арқылы біз 12-ден 1 бөлшегін біз 0 бүтін 100-ден 8 периодында 3 периодты ондық бөлшегімен жазамыз. Әрі қарай минус 2 бүтін 11-ден 3 аралас саны, оны біз алдымен, яғни аралас санның бүтін бөлігімен бөлшек бөлігінің қосындысын жазып аламыз, яғни 2 қосы 11-ден 3, ал 11-ден 3 жай бөлшегін біз 3-ті 11-ге бұрыштап бөлгенде 0 бүтін периодында 27 саны шығады. Демек, берілген аралас сан периодты ондық бөлшек түрінде минус 2 бүтін периодында 27 деп жазылады екен. Келесі минус 4 бүтін 3-тен 2. Бұл жерде де біз аралас санды бүтін бөлігі мен бөлшек бөлігінің қосындысын жазамыз. Сонда 4 қосу 3-тен 2. Ал 3-тен 2 жай бөлшегі ол 0 бүтін периодында 6 ондық бөлшегімен жазылады. Сонда берілген аралас сан минус 4 бүтін периодында 6 периодты ондық бөлшегімен жазылатынын көреміз. Осымен оқушылар, бүгінгі сабақта біз сіздермен периодты ондық бөлшек ұғымымен таныстық және рационал сандарды шексіз периодты ондық бөлшек түрінде жазуды үйрендік. Осымен сабағымызды аяқтаймыз. Сау болыңыздар!